Қазақстанда ашық жерде маска тағу міндетті. Бұл туралы еліміздің санитарлық бас дәрігері Айжан Есмағамбетов айтып отыр. Инфекция вокруг нас. Бүгінгі таңда тұрғындар мен жабық ғимараттармен қатар ашық жерлерде де маска тағып жүруге міндетті. Бұл талапты сақтамаған тұрғындар жауапкершілікке тартылады. Маскалардың жұқпалы инфекциялардан қорғайтыны дәлелденген. Өйткені коронавирус ауа тамшылары арқылы жұғады. Көшеде ашық далада маска тағып жүруге көкшетаулықтардың пікірі қандай? Как считаете, на улице маску носить обязательно или нет? На улице нет, не обязательно. А почему? Ну, человек должен дышать свежим воздухом, как бы. В помещениях, да, обязательно, потому что замкнутое пространство, как бы, массовое скопление людей. На улице надо, наоборот, ты сам свою же инфекцию себя же впитываешь. Поэтому мы на улице приспускаем маски, в помещение одеваем. Ну, конечно, я не знаю, сейчас все болеют, так что, мне кажется, надо. Надо маски. На ваш взгляд, ношение масок на улице обязательно или нет? Обязательно. Ну, чтобы не заразиться. Так. Пройдет, чихнет еще рядом. Касательно вот ношения масок на улице. Далада 3-4 көп адам бірге жүретін болса, маска киіп жүру керек. Егер бір адам болса, маскасыз жүруге болады. Бірақ біз киіп жүріңіздер деп кеңес береміз. Ал жабық ғимараттарда, мысалы дарахана, дүкен, кеңселерде міндетті түрде тағу керек. Облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің мамандары ашық жерлерде маска тағып жүру әзір ұсыныс ретінде айтылғанын жеткізді. Ресми қол қойылған құжат жоқ. Ал қоғамдық орындарда маска міндетті түрде тағылу керек. Маска режимін бұзғандарға салынатын айыппұл көлемі 30 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Мақпал Айбабина, Альмира Сатыбаева, Ермек Махметов, Көкше ақпарат.